Түркістан облысының шенеуніктері мен кәсіпкерлері қатысқан жиналыста пандемия кезінде тұралап қалған кәсіпкерлік саласының жағдайы талқыға түсті. Кәсіпкерлерге көмек көрсету біздің парызымыз деген облыс басшысы жеңілдетілген қаржыландыру, салықтан босату және несиелік ынталандыру секілді көмектің қарастырылып жатқанын тілге тиек етті. Індет басталған уақыттан бері өңірдегі 500-ден астам кәсіпорынға 48 миллиард теңге көлемінде қолдау көрсетілген және бұл бағыттағы жұмыстар тоқтамайды деп сендірді әкімдік өкілдері. Бизнестің жол картасы 2025. Бұл былтырғымен салыстырғанда бұл енді жылда өтіп атқан программа ғой, бірақ биыл 38%-ға үлгейді, ұлғайды. Оған сол 3,5 миллиард теңге жұмсалды. 21-ші жылға да бұл жалғанады. 6 миллиардтан астам теңге қарастырылып отыр қазір. Сондай-ақ жиында колледждерді басқаруға алғысы келетін кәсіпкерлердің де бар екені айтылды. Алайда жас маман бағдарламасы арқылы модернизацияға жататын арнайы оқу орындарын басқарушылыққа алу мүмкін болмай отыр екен. Осы бағытта жауаптыларға ұсыныспен шығу мәселесі талқыланды. Бұдан өзге облыс көлемінде мектепке дейінгі білім беру ұйымдарында жан басына шаққандағы қаржыландырудың да аз екені айтылды. Осы проблеманы шешу үшін 16 миллиард теңге көлемінде қаржының жетіспей жатқанын және облыс басшысынан қолдау керек екенін де кездесуде талқыланды. Жалпы республикалық норматив келесі жылға 38 мың теңге бір балаға деп жоспарланып отыр. Лимит 31 мың теңге. Біздің облысымызда қазір 19 354 теңгеден әр балаға бөлініп отыр. Яғни бұл мәселені біз талқыладық. Бұл өзгеріс енгізген кезде облыстық бюджеттен қаралсын деген, бірақ бізде облыстық бюджетте қазір мүмкіндік болмай жатқандықтан министрлік өз тарапынан, үкімет тарапынан қаражатты бөлу қажет болып тұр. Ал қарапайым заттар экономикасы бойынша бүгінде 28,9 миллиард теңгенің 292 жобасы мақұлданған. Банктерде 1,6 миллиард теңгенің 28 жобасы қаралуда. Бірақ қаржыландыру бойынша екінші деңгейлі банктер сылбырлық танытып жатқан көрінеді. Сонымен қатар жиында бизнесмендер облыс орталығының экологиясын жақсарту және абаттандыру бойынша өз ұсыныстарын айтып, бірқатар жобалармен таныстырды.